қыстау тілін қысқан ғанин. Бүкейлер ақындарға бұғау қалды. Жарасында екен ғой дұшпан деген. Ақындар билікпенен сиыспады. Мысық жолдас болмайды қысқан менен. Қазақ күнде қазақтың өнер өлсе, осы ғой намысыңа нұқсан деген. Өнеріңді өксіткен өкіметтің, саясаттың шырмауында қысталды өлім. Өнерді өлтірмеуге жан таласқан, Ермановта қайратты күш бар деген. Алағайын қарсауын құшақ жайып, біздерге қуат берсін құшқан деген. Ақындар алдарыңа қайта келді ау, көктемде қайта келген құстар менен ай. Жай сөздің мен айтпаймын жайдақталған, ақынмын қара сөзден қаймақталған. Ортаңа ой тастауға келіп тұрмын, құлынымды етіп ойнап қалған. Баламен жағаласты демеңіздер, хабардар боласыздар жай жақтардан. Әйтпесе бұл айтатын доңыз емес, ашық өз сұрайын қайнақталған. Бұлдағы қоғамның бір қасірет ау, баласын әкесіне айдап салған ай. Ассалаумағалейкум жас туғатым, әкеңе құшағыңда аш туғатым. Көрерменнің таңдайын қаттырарсың, тыңдарманды тамтандық бас тұлғатып. Ғайтықтың жабылуы тұрған жоқ па? Қоғамның ауруын астындатып, тек қазақтың бұйырған еншісіне айтсын даладағы дәстүр жақып. Оны ішінде сөйлеумен елдің сөзін, әкеге ұл өскені расыр бақып. Өзіңдей бөлтірігім аман болсын, ажар болса тастайды ау қасқырдатып. Менде бүгін айтарымда айтып қалам, құрық қалтан ұстатпас қаштың уақыт. Әкемді қобалдында табағымай, өлеңімді төгенді тасқындатып. Сені көріп тайғыным еске түсі, жанардан оқырайын, жас құрғатып ай. Шығар кезде қарсылас табылмап па тегі бізге. Жүрсін аға әкеммен жұптап қойып, әкемді танытайын дедіңіз бе? Әкетай биші десен, әртіс десен, тәуекел тартысайын тартыс десен. Сахнаға қарсылас боп қайдан шықтың, әкем бұл отырен ғой талтыс десен.
қиығына дәл түспесем, айысты арбаға сап жарға айдады, ой айтқыш жетпіс шешен алпыс көсем. Төленір төрден орын алу үшін әкелмен дайт сайын айыс десең, тапжылмай маған қарап қалып отыр, әкеңе кетеді деп қайтыс десең, не керек бұл халыққа, қызық керек, өзің біл өз ұлыңды жәйтіс десең, сахнаға мен шыққанда тағын қысып ас батпақты гүлі сен шай ішпесең, мен болсам жалындаған жас баламын, әкетай сенік белдің қай күшке сен, екеуінің қайсына болсам деп дал болып отыр ма екен байқұс шешем ай. Әкеңе еркелерді ұматам мен, басқа мен ере кетсем құлатар мен, теңді теңге тезекті қапқа салмай ерманып қайдан қосты мына шалмен. Алыстан атамды жық деген бар ғой, сол сөзбен өз өзімді жұбатам мен. Құнанбайға сын айтқан абай ұзап, ой жарысып көрейін ұлатам мен. Күн көземнің тұсында сіз туыпсыз, армандас боп Брежнев братан мен. Нұр көземнің тұсында мен туыппын, арайна база татқан құбатан мен. Сүйегі қаусап біткен компартия қай бетімен жарыспа, Нұр Отан мен. Сахнаға сабырлы боп мен келгенде әкем отыр алмайтын дүлей желден, сөзімізді билікке жеткізер деп халық едік ақынды сүйе көрген. Басшылар бұл өнерге шектеу қойып тұлпардай болып балық шідерленген. Ағайын біздің заман осы болды, біреулер қырқысып жүр біреулермен, әкелері айтысып баласымен, қайнаталар алысты күйеулермен. Ай, компартия өлмейді, өлу үшін әуелімен өтіріп топырақ сал. Сырдан көрген не жамандық, өткеніңді барлап көл бақылап сәл. Жемқорлар болған емес біздегідей, билікте отырғанда батырақтар. Шешен байқұс қайсымызға болысады деп кемпір жайын бердің ау қосын ақпат. Компартия тұсында жұмыс тұтқан кемпірің бұрасынаған асылар да, Нұр Отанның тұсында жұмыссызға сарғайды ғой жап жасыр жапырақтар. Ол да компартия көзін көрген жөні жоқ Нұр Отан деп тапырақтар. Өзіңдей отыз ұлы болғанынша кемпіріне қымбат қой, осырақ шалай. Кеңесті кекетуге құмарсыңдар, кекедей теріс келіп бақылдаған. Ол заманда оқу деген тегін болған, артебияттың таңдайы тақылдаған. Тегін барып демалып артегіне пионерлер костер жаққан лапылдаған. Құрыш қанат комсомолдар бамбы салып Сибирде найзағайдай шатырлаған. Хангилу фашизмді жойып жерген коммунистің барлығы батыр адам. Секретарлар сертіне берік болған өтірікті судайып сапырмаған. Банктер кредитке қарыз беріп халықты белшесінен батырмаған. Дәрігерлер халықты тегін емдеп аурулар ақсыз деп ақырмаған. Халықтың кені жері қазынасы сәбиеге шетелге сатылмаған. Ол кезде мынан менде қопан болған, білесің үйде тыныш отырмаған. Жүз қойдан жүз сексеннен қол алғанбыз, қора толы мал болған топырлаған. Қай заман жақсы екенін осыдан ақ ажыратып алады ау ақылды адам. Ай, сүйене берме балам тіл жағына, білдің ғой кешең шығар кім жағына. Бейбітінде айтысың тұншығып қап, бөгет боп тұрған жоқ па жырлауыңа. Кодминің тұсында да біздің айтыс түспеген саясаттың шырмауына. Алаштың ақ жаулығы қайран айтып, айналдау шектендің
Кеңестің шырғауына. Ол жерде компартия жалғыз болған әр сөзінде болатын бір мағына. Он партия жиналса осы күні тұрмайды компартия тұрмағына. Орақ пен балға болған сол партия, халыққа жайлы болған ол партия, біздегідей бас басына билік құрып ол кезде болған емес ол партия. Ақ жалау, жасыл жалау, сары жалау одағай болған емес ол партия. 5 жылға жоспарлы іс қылатын халыққа беделі бар зор партия. 10 жылға жоспар құрып қойған деймен Нұр Отан атыдаудай шоң партия. Жас бала қадіріңді қайдан білсін, сағынып кеттім сені компартия ғой. Ойпырмай осы ақшал не деп кетті? Сахнада ауа райы не боп кетті? Бәрібір шешең мені қолдайды деп өз-өзін сахнада демеп кетті. Бұл сөзді айта көрме басқа жанға, халық сізді теңейді ақтабанға. Қайдайдым деп жер тепсең аяғыңнан шаң шығарып тұрушен жас болғанда. Шаң шығарған әкені шал болғанда астынан газ шығарады бастаған бағдай. Жандардың соңындағы жас бөреді, кәр арман түсінбеді әсте мені. Кеңесте бәрі тегін болып еді деп кешегіден келтірген рас дерегі. Орыс қотар болғаның ойында жоқ, отанымның жүрегі Мәскеу еді. Миллиард пұт астық берген Қазақстан СССР жемжейтұғын астау еді. Оңаш отау құруды арман еткен Алашорда керемет бастан еді. Ұлтымның көш баспайтын зиялысын жау санап атып айда басқан еді. Дінді апи инсан айтын большевиктер Маркс пен Энгелистің әскер еді. Құран бетін ашпастан бастарына Маркстың капиталын жастап еді. Атам маймыл шешені шимпанзе деп шежіре таратқаны масқар еді. Маймыл кімнен жаралды деп сұрасаң жалтақтап жауап таппай сасқан еді. Жер анамыз адамға табынсын деп тәкаппарлық шегінен асқан еді. Күн көсем ескерткіш сап әр қаладан өздерінің табынғаны тас боп еді. Шошқа майы шайтанның шайыменен оразасын орысша ашқан еді. Азаттықты таңдайды ақылды адам, жөн болар оған басты қатырмаған. Кеңеспе сонда сенің көксегенің, бұныңа келіспейді ақын балам. Құран алла пайғамбар естен шығып, күнә бар ма сол кеңес батырмаған. Бір күнде 5 шақырым былай тұрсын, 70 жылда бір азан шақырмаған. Емдеуге бәрі тегін болғанменен өлгенге жаназа да оқылмаған. Мен Мәдине емес Мәскеу барып мавзолейдің тұсында топырлаған. Осыдан соң мақтайсың қалай ғана талғамыңа таңданып отыр балан. Әкетай сенің балаң бола алмайды Құдайды танымайтын соқыр надан. Тілерім қайта айналып келмесе екен атеизм дейтұғын ақыр заман. Бар иманды ұрлап ап жүрегімнен кәлимамды айтқызбас кәпір заман ай. Мен кінәлі емеспін көне тусаң, соңынан Ленин шалдың ере тусаң. Мен де біраз бәжімді айтайыншы, азғантай мұрсатымды бере тұрсаң. Орыс тілді сіңдіріп сүйегіме 70 жылдың жемісін жеп отырсаң. Сізден қалған дәстүр ғой жастарымыз, орысша сөйлегенді көретін сән. Мен бірақ домбыралып ақын болдым, секілді ұлтқа сәуле төгетін шам. Әкетай шыныңдайшы не істер едің өлеңіңді орысша айтып кеп отырсам. Ассалаумағалейкум әке демей, о батя здравствуй деп отырсам. Балаңның өткен күнде өші бары, тұлпардың қызы келеді еті жаңа. Бала саны көбейіп осы күні қазақтың келе жатыр көші дара. Туыңдар туыңдар деп тәтілі жүр келін мен күйеулердің есін ала. Бұл бағы азаттықтың жемісі ғой, берекенің бұрылса беті жаңа. Ал сендердің заманың бір түрлеген сиреген өкіл әке өкіл ана. Қой бақтым қой бақтым деп қопаңдайсыз, бұл кісінің болыптау есі дала.
Қошқар қылған ерлікті сіз қылмақсыз, үйткен үйіңде бар екі бала. Жүз қойдан жүз сексеннен қоз алсаң да, жетісіп бақтырмақсың жеті бала. Мен басқанын білмеймін шопыр кезде, аяғымды басқанда қашығатын айтты. Менімен ерегеспей кеңесенді, коммунизм қол созған белеседі, дүния димай беттен жемей кеткен қонайып компартия кемеседі, жамбылды жамбыл қылған білебесен кесегі компартия кеңеседі, кеңеске жама берме жаман атты, аузың қайдан үйренген бала қатты. Ол заманда ашаршылық болғанымен қазаққа құдай берген қанағатты. Сыртқы жаудан ішкі жау басым болып қазақты қазақ қана талап жатты. Алашорда жалғауды армандады кенен сары қалдырған аманатты. Кәпір заман десең де ақыр заман кеңесін бағалаған азаматты. Ол заманда қазақты қазақ сақса, бұл заманда қазақты қазақ аттауайды. Құбабелді шаңдатқан құлагерім, ағжызыңды алмасқа ісіна бердім. Ақ пен қара айқасқан бұл айтыста туымды жыға көрмен мұна менің. Жауызым деп әлі салған жүрсін ағам, өлімін байыптан қой бара жыра менің. Желпінген жеті бала таппасақта, мұны тұрған жүрсіннің сыңары едім. Екі балам бар менің екі таудай, ал өзің шыңға біткен шынар едім. Бес бала таппасам да уайымдамам, ішінде өзің дара тұрар едің. Бір тілеуін әкеңнің берер болса, балалардың амандығын сұрар едің. Он балаға татитын сен аман бол, мұң мұқтажын жырлаған мынау елдің айы. Еркек мүсін болғанда әйел айна, қалжыңды қанжығаңа кәне байла. Тоқал өлсе кәр емес деді жаңа, амангелді ағаңды және дойла. Бір айтыста сен маған жіп мінгізіп, сен өзің жасап кеттің әдем айла. Сонан кейін жас тоқал әпіремін деп, қу бала қанжы күттің және бойға. Жандарды тоқал алып кеп қалар деп, мен жатым дәме бойда. Ойпырмай тоқалда жоқ, тоқашта жоқ, шай бойы тоқалдың бәлен айға. Өлтіріптің мен саған үйретпеген, әйбала құлжы көрмек, өләде қайда олай. Қоймайсыз ғой, бір жерді шұқи берсең кесіледі. Әке сен өз қамыңды жасай бермей, бір уақыт ойлап қойшы осы мені. Мен жүрмін дағдарыстан қатын алмай, ана әкем жас тоқал деп есіреді. Шалдың бәрі осылай жағаласса, балалар бақытынан кешігеді. Алдымен кемпірінді бағып алшы, көрпеге қарап әркім көсіледі. Шешеміз тоқал жайын біліп қойса, мәселеңіз майшаммен шешіледі. Бір талдап жұлатығы мұртың да жоқ, мұрыныңды бұзады осы жолы. Қараймын қарайғанға қабан ба деп, атымды қамшылаймын шабан ба деп. Осы айтысқа үш бірдей шал кеп отыр, көңілің көпшіліктің табан ба деп. Аман келдер неге айып бірінші шал, уайымдайтын демеуші болан ба деп. Жүрсін деген шалдарым уайымдап жүр, айысты мен тірілтіп қалан ба деп. Ал енді айтағын шал уайымдап жүр, жас тоқал алмаймын ба, алан ба деп. Әкетай айыс болса өліп барап, қалжыңдап саған не жоқ, маған не жоқ. Әкеден жақсы өнерді үйренеміз, ел жұртқа да езуден сый бөлеміз. Бас кеспек болса дағы тіл кеспек жоқ, айшәкеңе менеге именеміз. Шындықты шырылдатып айтайықшы, қалжыңдасып аларымыз үйде дейміз. Саясат тауысқан соң сабырымды, бас алмас енді ешкімге барынымды. Мен сіздер
сіздерге айтайын жалғыз дерек, дауылпаздай естіртіп табылымды. Қытайдағы қандастар құрмет жасап, айтысты қадірлейді әлі күнгі. Өткенде айтыс жайлы кино жасап, таусылмас түсіріпті тағылымды. Өкімет 9 миллион қаржы бөліп, дамытыпты әдеби жанрымды. Пекинде сол киноның ашылуы қысық көздің қылыпты бәрін үлгі. Қытайлықтар түрегеп қол соғыпты, мойындап қазақ сенің дарыныңды. Ал бізде кино жасау былай тұрсын, қазақ бұл өнердің халін ұлы. Айтысты экраннан алып тастап, дөбейлер жөн көріп тұр жабылуды. Қайран менің айтысым байқұсым ай, саясат тиіп бітті ау тамырыңды. Сауда байып шығарып жаназанды, Құл Мұхаммед қазып тұр қабырыңды. Қазақтың билігіне таңғаламын, Қытай ұлды білмеген қадіріңді ай. Ақын менен жыршыға бай болғасын, өнер өлді деп қазан қайғырмасын. Бәйгеге шауып жүрген жүйріктерді ақылы жетсе билік сойдырмасын. Әкетай айналайын сен даман бол, ешкім сені тағыңнан тайдырмасын. Жандарбек әкесімен жарысты деп біреулер күпірлікпен ой қылмасын. Қазақтың қазақтығын дәлелдедім сахнаға, сізбенен сай қылғасын. Сізге деген алғысым шексіз, менің құлынымнан өсіріп тай қылғасын. Әкесі өлген балаға біздің қазақ жегізеді деуші еді қойдың басын. Мен жемей-ақ қояйын қойдың басын, сен бастап жүре берші қойдың басын ай. Ау әйел жайлы айтпайды әлемдегім, әйелдерді қоспаған өлеңдегім. Жас тоқал әперем деп айтып алып, артынан түгендедің тәлемдедің. Кемпірімді кеміріп жата берем, жас тоқалдан жоқ өзі дәмем менің. Уәде беріп алып тайып тұрар, Нұр Отан екеніңді дәлелдедің ай. Әке шаңырақ ал бала керек екен, екеуі бұрауға керек екен. Айналайын құлының бері қарам, мен саған тарихтан сыр дерек етем. Бір кездері Балабай Құнанбайға өзінің ойын айтып келеді екен. Әке сізден оздың ғой білім алып, сізден менің зейінім зерек екен. Деген сөзге Құнанбай ашуланбай жауабын салмақтырақ береді екен. Құлының Құнанбайдай болу үшін абайдай бала таптыр деген екен. Енді мен саған қарай бұрылайын, бұл бала мәнім неге келем екен. Бір сауал саған енді мен тастайын, білімім менікінен бөлек екен. Бұл айтыста сен жеңдің бе, мен жеңдім бе, екеумізді сынаған өлең екен. Осы сауалды қояйын Жандарбекке, қанекей ел алдында не дер екен ай. Мен неге керегедей керілмеймін, елдің сөзін сөйлеуден ерінбеймін. Жеңдің ба, жеңілдің ба деп сұрайсыз, жаңағы сауалыңнан шегінбеймін. Сөзіңізге астарлап жауап беріп, мен неге мәре жақтан көрінбеймін. Әкемнен жеңілсем де осы айтыста, шешемнің күйеуінен жеңілмеймін. Мінекей біздің айтыс тәмам болды, батпаққа тастамасың балаң деді. Жеңдім ба, жеңілдім ба, біле алмадым, әйтеуір шайқасуға шамам келді. Айдағын өз баласын жеңді ғой деп, біреу іштен дауысын саған берді. Жандарбек өз әкесін жеңді ғой деп, біреу іштен дауысын маған берді. Бұл айтыста сізде емес, менде емес, ардақтап айтпаймын ба анам деді. Бір емес екі ақынды баптап отқан, әкетай осы айтыста мамам жеңді. Bu da işte, kurgun bakımda kurgun.